Шығыс Қазақстан облысының тумасы Юрий Зарудин 42-ші жылдың ақпаннан бастап 58-ші атқыштар дивизиясының құрамында соғысы. Тула бағытында Мәскеу операциясына қатысы. Осы шайқастардың бірінде атқыштар взводының жас командирі ауыр жарақат алады. Госпитальден шыққан соң, қайтадан алдыңғы шепке бұл жолы Беларусь бағытына оралады. Ол 8 ай бойы Беларусия жерін азат ету үшін болған ауыр шайқастарға қатысып, стратегиялық маңызы бар Багратион операциясына қатысады және екі рет ауыр жарақат алады. Аға лейтенант Юрий Зарудин 2-ші Беларусь майданының 49-ші әскері, 42-ші атқыштар дивизиясы, 459-ші атқыштар полкы құрамында Беларусияның Могилев облысын азат ету кезінде ерлігімен көзге түсті. 44-ші жылдың 23-ші маусымында офицер Зарудиннің бөлімшесі жау бекінісін бұзып өте отырып, неміс жаяу әскерінің шамамен бір взводын қырып салады және көрші атқыштар ротасымен бірлесіп, жау танкілерінің қарсы шабуылына тойтарыс береді. КСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен 1945 жылы 24 наурызда аға лейтенант Юрий Зарудинге кеңес одағының батыр атағы берілді және Ленин орденімен алтын жұлдыз медалі қоса тапсырылды.